Беларусь Республикасында сүйір сүтіне аллергиясы бар адамдарға арналған жаңа өнім шығарыла бастады. Құрамында А2 протеині бар. Сүт бета-казеиннен зардап шегетін адамдарда ешқандай кері әсер тудырмайды екен. Мамандар мұны өндіру үшін ерекше гені бар сиырлар өсіреді. Әлем халқының 25% аллергияның осы түрінен зардап шегетін ескерсек, бұл өнімнің маңызы өте зор, дейді мамандар. Осы сауын сиырларымызды жақсылап баптаймыз. Сауылған сүт бірден кәсіпорындарға жіберіледі. Оны әдеттегі аппараттарда емес, бөлек орында өңдейміз. Сондай-ақ, бұл экологиялық таза өнім болған соң, тек шыны бөтелкелерге құямыз. Мұнда ерекше сиырлар тек зертханалық жолмен ғана анықталады екен. Талдау нәтижесінде шаруашылықтағы 1200 сиырдың 3-тен бірі ғана А2 ағуызына бай сүт беретіні белгілі болған. Сауытта негізгі өнімнен бөлек айран мен йогуртты шығарылып экспортталады.